Жолдауда елбасы екпін түсіріп айтқан барлық міндеттер халықтың қолдауына ие болып жатыр. Өйткені президент үкіметке жүктеген тапсырмалардың барлығы бұқараның әлеуметін көтеруге бағытталған. Сан салалы пікірлерді Бақытбек Жамашұлы жинақтаған еді. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасын арттырып, электронды үкіметті дамыту арқылы әкімшілік кедергілерді қысқарту, халықтың компьютерлік сауатын ашу бұл мемлекет басшысының жолдауындағы басым бағыттардың бірі. Ол әрине әлеуметтің әл-ауқатын жақсартуға жасалған қадам. Биылғы елбасымыздың жолдауы бұрынғы жылдарға қарағанда ерекше. Ерекше болатын себебі бұнда нақты іске асатын, жүзеге асатын мәселелер қаралды. Мысалы, жастарға тұрғын үй беру. Бұрын жастарымыз кәдімгі баспанасы жүретін болса, енді сол нақты мәселемен шешілді. Жолдауда елбасы президент әкімшілігіне, президенттік кадрлар корпусына кандидатуралар жөнінде ұсыныстар әзірлеу тапсырылды. Қазір қай салада болмасын, білімі жоғары, қолынан іс келетін кәсіби мамандар ауадай қажет. Озық ойлы жастарды лайықты жұмысқа жіберіп, басқарушылық сатыда шыңдау керек. Адами капиталға жұмсалатын күштер, яғни біз адамның оның дамуы, оның білім алуы, оның өзінің денсаулығын жақсарту мәселесінде, яғни мемлекет тарапынан, яғни үкімет тарапынан қолдау табатындығын біз байқап өттік. Ал енді оның ішінде мынау қазіргі біздің еліміздің байлар мен кедейлердің арасының алшақтап бара жатқан себебінің бірден бір мәселесі ол жұмыссыздықтың мәселесі болғаннан кейін ең бірінші мынау бағдардың ішіндегі президенттің қойып отырған мәселесі бұл жұмыссыздықты жою. Бүгінгі елбасы жолдауындағы басым бағыттардың бірі сот және қорғау жүйесін қайта жаңғырту. Президент заң саласының сапасын жақсартуға байланысты нақты байлам жасап, бұл жолда қандай шараларды жүзеге асыру қажеттігін нақты атап көрсетті. Бұл орайда керек өлік ұстаздар да бүгінгі жолдауға зор ықыласпен үн қосты. Көп мәселелер жастар саясатына немесе жастар ұйымдарына назар аударылып отыр. Сол себептен Павлодар педагогикалық мемлекеттік институты осы айтылып отқан мәселелерге назар аударады деп ойдамыз. Жалпы мына елбасымыздың бүгінгі жолдауына біз ондайға беріп отырып қолдауын білдіреміз. Биылғы жолдауда еліміздегі ғылым, білім, денсаулық сақтау саласына да ерекше мән беріліп отыр. Халық денсаулығын жақсарту мақсатында осы жылы бірнеше маңызды нысандар бой көтермек. Кәсіптік білім берудің аясын кеңейтіп, сапалы еңбек өнімділігіне қол жеткізу қажет. Бақытбек Жамашұлы, Дархан Әлібек, Мұрат Байгереев, ұлттық арна.